Деобандия жайлы не білеміз? Деобанд мектебі Үндістанда пайда болып, Оңтүстік Азия елдерінің Ханафи мазхабын ұстанатын мұсылмандар арасында кең тараған қозғалыс. Бұл ағымның негізін 1866 жылы үндістандық Мұхаммед Қасым Нанаутауи мен Рашид Ахмад Ганкохи қалаған. Бұл мектептің басты алғышарттарының бірі отарланған мұсылман елдерінде исламның фундаменталды негізін қайта қалпына келтіру, сондай-ақ мұсылман қоғамын батыстың құндылықтары мен ықпалдарынан тазарту. Кейін Үндістанның солтүстігіндегі Деобанд елді мекенінде Дарул Улум діни мектебі ашылады. Біздің қоғамымызда сәләфия ағымдарының арасында көптеген пікірталастар туып жатады. Сол мәселеде Деобанд ғалымдарының көзқарастары қандай деген сұраққа келетін болсақ, олар барынша нейтралды көзқарасты ұстанғысы келеді. Сонымен қатар Шейх Ибн Таймияның, Шейх Ибн Қайым Джаузияның, Мұхаммад Ибн Абдуллахабтың пікірлерін дұрыс деп еңбектерінде келтірген. Деобандия жақтастары Мәулид секілді дәстүрлі діни мерекелерді тойлауға, әулие деп саналған адамдардың кесенелерін зиярат етуге қарсы. Бұлар олар үшін бидғат болып есептеледі және саясатқа араласып, діни негізделген саяси партиялар арқылы белсенді жұмыс жасайды. Деобандия өкілдері әйел затына тым қатал қарым-қатынасы үшін халықаралық ұйымдар тарапынан да айыпталған. Қорытындылай келе, ежелден ата-бабамыздың ұстанған діні ислам діні бір тұтас. Діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңда исламдағы 4 мазхабтың бірі ханафилік жолдың тарихи рөлі танылған. Ал бұдан бөлек мұсылмандарды бөліп жарудың не қажеті бар? Діни ұстанымдағы бірлік мемлекетіміздің басты тірегі, осыны естен шығармаған жөн.